Сәлем, достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бірге карьерада тұратын мен Құлпынай. Бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнежазбамен келдім. Бейнежазбаның тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай, бүгін кәрістердің жап-жас болып жүруінің құпиясын, үш маңызды құпиясымен сіздермен бөлісетін боламын. Және ешқандай да қаражат жұмсамай-ақ, үй жағдайында жап-жас болып жүруге қалай күтім жасалынады, бірге көрсеңіздер, бірге білесіздер деп ойлаймын. Негізінде байқасаңыздар, теледидарда көрсетіп жатқан кәрістердің барлығы, атақты актрисалар, әншілер, актерлардың барлығы өз жастарынан әлде қайда жас көрінеді. Менің жолдасында мысалға 30-дан асып барады, бірақ көрген кезде 27-28 деп ойлайтын адамдар өте көп. Бұлар негізі кәрістер, білмеймін, бір қандарында жас көріне ме деп ойлап қаласың кезде. Мысалға мен де өзім қазір 32 келе жатырмын. 32-ге ұқсатпайтын адамдар да бар деп өзіңше қалсаң, сөйтсең астында комментарлар толып тұр, деме 40 жасқа ұқсайсың, 50 жасқа ұқсайсың деп. Жалпы негізі кәрістер жас көрінеді. Бүгін осы жас көрінудің сіздерге құпиясымен бөлісетін боламын. Өткен бейнежазбада мен сіздерге әрине бет күтімі, бет терісі жайындап, көптеген үй жағдайындағы амалдарды айттым ғой. Сол амалдарды өздеріңізге керегін алып, жасап жүріп, және де бүгінгі мен айтқан қосымша үй жағдайында амалдарды қолданып, жап-жас болудың амалдарын бірге жасайтын болсаңыздар, беттеріңіз жылтырап, жап-жас болып жүресіздер деп ойлаймын. Кәрістердің үй жағдайында ең бірінші жап-жас болып көріну үшін жасайтын бірінші әдістері ол бас терісінің күтімі екен. Бас терісінің күтімі не? Шаш күтімі десең түсінем, бас терісі дегеніңіз не деп ойлауларыңыз мүмкін, бірақ қанша жерден бетімізге түрлі уколдарды салып, беттерімізді тартып, жылтыратып жүргенімен біздің басымыздың терісінің дені сау болмайтын болса, және де басымыздан түрлі қалдықтар шыққан сайын оны біз алып тастамайтын болсақ, онда біздің шашымыз көп түсе бастайды екен. Ал енді шашымыз көп түскен сайын, біздің бетіміз жылтырап тұрған, шашымыз сирек болып түсе беретін болса, онда біз бәрібір өз жасымыздан үлкен болып көрінеді екенбіз. Кәрістердің ойы бойынша олар айтады жаңағы, шаш күтімінен бұрын бас терісін дұрыс күтіп, бас теріңіздің дені сау болатын болса, онда сіз жас көрінесіз дейді. Әрине, бұлар бас терісін қалай күтеді деген кезде түрлі шампуньдар, түрлі шашқа жағатын маскілер, түрлі витаминдер ішіп жатқанмен барлығын айтуыма болатын еді, бірақ мені көріп отырған сіздер, біреуіңіздің бас теріңіз құрғақ, біреуіңіздікі майлы деген сияқты, мен барлығымызға ортақ үйде бар қазір жасап көре алатын пайдалы тарақты айтатын боламын. На тарақты көрсем есіме түсіп кетеді. Мен жалпы аударма саласында жүргеннен кейін Кореяға келе салып шаштары бірден түсіп кетіп, шашым түсіп кетті деп жатқан жас қыздарды, одан 50-ден асқан апайлар шаштарына жерлерін бәрі түсіп қалды, сирек болып қалды деп жатқан апайлардың барлығын арнай шашым дейтін ауруханаларға апарып біз емдетеміз. Сол кезде аудармада 2 сағат отырып, әңгімелерін тыңдап отырамын, бәрін аударып отырамын ғой. Сол кезде айтып жатыр да, әрине дұрыс жуған, дұрыс шампунь қолданған, массаж жасаған бәрі керемет, дұрыс істеулеріңіз керек, бірақ ең бірінші тарақты пайдалана білу керек деп түсіндірген болатын. Және осы тарақты маған сол жерден сыйлыққа берілді. Сізде 2 сағат бойы аударма жасаймын деп қиналдыңыз ғой, үйге барып осы сізді қолданып жүріңіз деп. Алып келіп үйде қолданып жүрмін. Ал енді тарақты айтатын болсам, қыздар, мойындаңыздаршы, шаштарыңызды қашан тарайсыздар? Мысалға мен осыны білмей тұрып, шашымды сыртқа шығатын кезде, бір жаққа шығатын кезде жуып болғаннан кейін тарайтын болды. Бұл тарақты бас терісін дұрыс күтіну үшін шашымыз су кезде жуа салып, су күйінде тарау, немесе сыртқа шығатын кезде тарағанға қарағанда, басымызды жуар алдын тараған көбірек нәтижелі екен. Және де тараған кезде де, мысалы, әр бағытына қарай тарап, массаж жасап тарап, осылай тарап, бірақ 30-50 рет күніне. Одан көп аспағаны жақсы екен. 30-50 реттен тарау керек. Тарақпен тарасаң жас көрінер екенсің деп күніне 100-ден асып тарап, артық қыламын деп тыртық қылып жүрмейге. Бастысы күніне 30-50-ден осы тарақты дұрыс тарай білсек, бас теріміздің дені сау болады екен де, және жас көрінімізге бірден бір септік тиеді екен. Ал енді кәрістердің айтуы бойынша екінші жас көру құпиясы ол ерінде екен. Аузымызды қаншалықты дұрыс, ернімізді қаншалықты дұрыс жыбырлатамыз, соған байланысты біздің жас кәрі көрініміз тікелей ерінге де байланысты екен. Біз мысалы ашуланған кезде, жынданған кезде, жылаған кезде, күлген кезде бірінші ерініміз қимылдайды ғой. Мысалға ашуланған кезде ерініміз бұлайынан бүйтіп шығып кетеді, шеке басымыз тырысып кетеді. Мына жердің бәріне әжім түсіп ерініміз бұлай шығып жүрген кезде адам автоматты түрде өз жасынан үлкен көрінеді екен. Сондықтан ерінге емес, көбінесе бет
беттегі бұлшық етке мән берген, бүкіл эмоцияңызды ерінге емес, беттегі бұлшық етке эмоцияны апарған сайын, да жас көрінеді екен. Одан кейін, жүрген кезде әдетке айналдыру керек бір нәрсе, үнемі ерінімізді былай, екеуін жабыстырып қоймай, сәл былай, арасы ашық жүрген, ол ерінімізді босаңсып ұстап, мына жерімізді, бұлшық етімізді, қашанда осы жерімізді күш беріп жүретін болсақ, онда бетіміз тартылып, жас көруге көмектеседі деп ойлайды екен кәрістер. Ал енді, үшінші жас көрінудің ол мимика. Мимиканы дұрыс қолдана білу. Оның ішінде де ең маңызды мимика күліп жүруде екен. Мысал қараңшы, жап жасты екі адам бар, құрдас, дос екі адам бар деп айтайық. Осы екеуінің біреуі өз жасынан үлкен көрінеді, біреуі өз жасынан жас көрінеді. Бірақ жастары бірдей. Ол кезде, кәрістердің ойлауы бойынша, ол тікелей, ол екі адамның мимикасына байланысты деп айтады екен. Яғни, бір адам үнемі шеке басын тұрыстырып, бүйтіп, өмір еш нәрсе жақпай жүретін болса, енді біреу қашанда жымиып күліп жүреді екен. Соған байланысты сіздің жас көрініңіз тікелей сіздің жымиып жүргеніңізге байланысты екен. Мені бұрыннан танитын жандар жақсы біледі деп ойлаймын. Мен бұрында Қазақстанда жүрген кезімде, әсіресе мектеп жасында, студент кезімде үнемі шеке басында тұрыстырып жүреді екен. Мен оны өзім байқамаймын, бірақ айналамда адамдар сөйтіп айтады. Тіпті жолдасымның өзі айтады, сен сол кезде үнемі шеке басын тұрыстырып, бір нәрсе десек айқайлап ұрыс беретін сияқты қорқатынбыз деп айтады. Бірақ қазір қашан қарасаң да күліп жүресің дейді. Бәрі біріншіден орта өзгертеді, бірақ оның бәрін біз біліп өскеннен кейін, біліп келіп жатқандықтан мен де күліп жүрсем жас көрінеді екен ғой дегенді біліп жүремін. Содан кейін көбінесе жымиып күліп жүруге тырысамын. Жалпы кәрістердің ойы бойынша бетіңіздегі бұлшық етке көбірек мән беріп, күліп жымиып жүретін болсаңыз, әлде қайда жас көрінесіз деп ойлайды екен. Қалай жассақ жас көрінеміз деп ойлауларыңыз мүмкін ғой. Мысалы, бетіміздің бұлшық етін қалай дұрыс қолдану керек деген сияқты. Жалпы бетімізді былай үшке бөліп қарайтын болсақ, жоғарғы бөлігі, ортаңғы бөлігі, төменгі бөлігі болып табылады. Енді ортаңғы бөлігі мен төменгі бөлігін біз бірге қолдана алмаймыз ғой. Сол үшін жалпы бүкіл бұлшық еттегі күштің барлығын ортаңғы бөлігіне бөлу керек, қою керек екен да, и төменгі бөлігін бос ұстау керек екен. Мысалға жаңа мен айтқандай, еріңізді арасын ашып, жабыстырмай. Сонда мына жеріңіз бос жүрген сайын, бүкіл күш осы жерге барады да, бұлшық етке. Содан сіздің мына жеріңіз, бұлшық етіңіз көбірек қолданған сайын, бетіңіз тартылып, әжім түспейді және жас көрінеді екен. Осылай беттің бұлшық етін көбірек қолдану арқылы да жап жас көрінуге болады. Одан кейін жаңағы мен айтқандай, қашанда күліп жүрсеңіз, жап жас көрінесіз. Күліп жүрсек, жымиып жүрсек, бақ қонады. Ол менің жеке қазіргі өзімнің практикамнан, мен күліп жүрген сайын маған жақсылық, жақсы істер көбірек болып жатқан сияқты. Енді өз ойым. Ең бірінші менің айтқым келетіні, қашанда позитивте жүрейік. Одан кейін үй жағдайында жапшас болып көріну үшін бас терісін күтейік. Ерінімізді дұрыс қолдана білейік. Және де бетіміздегі бұлшық еттерді дұрыс қолдана білейік. Одан кейін қашанда күліп жүрейік. Осы үшеуін жасап, одан кейін өткендегі мен айтқан бет күтімін жасайтын болсаңыздар, беттеріңіз жылтырап, жап-жас болып көрініп, өмірге риза болып жүреміз деп ойлаймын. Әрине, мен ойлаймын. Егер де мүмкіндіктеріңіз болатын болса, құлпынайға алдандым деп бір рет жасап көріңіздер. Нәтижелі болатынына сенімдімін. Және де басқасын білмеймін, бірақ күліп жүрсеңіздер, нәтижесін шынымен көресіздер. Ең бастысы, әдемі болып күліп өмір сүрейік. Күліп жүрсек, басымызға бақ қонады. Рахмет жандарым, сау болыңыздар.